Құрметті көрермен, назарларыңызда жаңалықтар студияда мен Жамбыл Зинолла. Маңғыстау өңірінде соңғы 2 аптада 96 оқушы мен 6 мұғалім коронавирус жұқтырды. Балалар сырқаттың симптомсыз түріне шалдыққан. Дәрігерлер вирустың оларға жақындар арқылы таралғанын айтады. Ұстаздар да көпшіліктен оқшауланды. Жалпы аймақта 4-11 мамыр аралығында 46 науқас анықталған. Олармен жақын араласқан 900-ден астам адам бақылауға алынды. 1 января зарегистрировано 389 случаев. 96 оқушыдан сырқат белгілері анықталды. Отбасы мүшелерінен жұққан деген күдік бар. Барлығы бірдей оқшауланды. Облыста эпидемияға қарсы іс-шаралар жалғасып жатыр. Мектептегі қауіпсіздік мәселесі мықтап қолға алыну керек. Кешегі қазан оқиғасынан сабақ алсақ игі. Шымкенттегі мектеп директорлары далаңдаулы, себебі айлығы шайлығынан артылмайтын күзетшілікке екінің бірі келе бермейді. Мегаполистегі қауіпсіздік деңгейін өңірдегі тілшіміз Нұрсұлтан Мұхамеджан бақылап қайтты. Жұлдыз елді мекендегі 1200 бала білім алатын оқу ошағы болып, мектеп бақташысы басқа іспен айналысып жатқанда біз екінші қабатқа дейін емін еркін кіріп шықтық. Әйтеуір дене қызуымызды тексеруді қалаған медицина қызметкері кімге келгеніміз сұрады. Бұл бір мысал. Жалпы қала орталығындағы өзге мектептерде жағдай әр түрлі. Бірінде қақпадан әрі аса алмайсыз, қара құлып қалқалайды. Қырағы, бейнебақылау камералары Шымкенттегі барлық мектепке орнатылған. Тәртіп пен заңды әрекетті анықтау үшін түсірілім бір ай көлемінде сақталады. Көрші елдегі кешегі қайғылы жағдайдан соң біздегі мектеп басшылары ата-аналарға ескерту жасап, балаларын тек өздері алып кетуін өтініпті. Өзімде чат құрып, ата-аналарға мәлімет беріп тұрамын. Кеше Қазан қаласында болған оқиғадан кейін ата-аналарға ұсыныспен шықтым. Бөтен адамды жібермеңіз, баланың арқасынан өздеріңіз келіп, балдарды алып кетсеңіздер жақсы болар еді. Мектептің территориясына, аумағына кіруге рұқсат жоқ. Себебі қазір карантин COVID-19-ына байланысты. Бала қауіпсіздігі қашанда маңызды. Ол үшін мемлекеттік 136 мектептегі бейнебақылау жүйелерін ішкі істер органдарының жедел басқару орталығына қосу қолға алынып жатыр. Мемлекеттік бюджеттен 546 миллион теңгеге жуық қаржы қаралып, Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен ішкі істер министрлігі арқылы келісімдер жасасқан. Сондай-ақ 30 мектепте адамның келбетін танитын турникеттер орнатылыпты. Биыл олардың санын 115-ке жеткізу көзделген. Шымкент қаласының білім ұйымдары 100%-ға мектеп айналалары қоршалған. Және мектептердің ең басты мәселесі мына психологтардың жұмысы да болып табылады. Ата-аналармен, оқушылармен жұмыс жүргізетін. Осы психологтармен де арнайы алгоритммен жұмыс істеу. Келеңсіз жағдай орын алған жағдайда қандай жағдайлармен әрекеттер жасау керек екені бойынша да бүгінгі күні құзырлы органдармен бірлескен тиісті жаттығу жұмыстары алдағы уақытта жоспарлануда. Бала болашағы бұлыңғыр болмас үшін қолға алынған іс көп. Жүзеге асса, аз уақытта өз тиімділігін көрсетеді дейді мамандар. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Нұрмахан Бекмұратов, Нұрмахан Мұсатов, Хабар 24, Шымкенттен. Түркістан облысындағы кейбір мектеп оқушылары әлі күнге дейін сырттағы әжетханаға баруға мәжбүр. Мұндай жағдай тек ауылдық жерлерде ғана емес, Түркістан қаласындағы білім ошақтарында да кездеседі. Бірінің ішінде әжетхана мүлде жоқ болса, бірі жұмыс істемейді. Жауаптылар сырттағы дәретханаларды ішке кіргіземіз деп уәде бергенімен мәселе шешілмеген. Тілшіміз Жандос Жұмабекті тыңдайық. Түркістан облысы еліміздегі мектебі көп аймаққа жатады. Мұнда 900-ден астам білім ошағы бар. Осыдан 2 жыл бұрын өңірдегі 600-ден астам мектептің әжетханасы сыртта орналасқан болатын. Жергілікті билік өткен жылдың соңына дейін мектеп ауласындағы әжетханалардың барлығын ішке кіргізіп, бұл мәселеге бір жолата нүкте қоямыз деген болатын. Расымен де мәселе толығымен шешілді ме? Біз бұған көз жеткізу үшін бірнеше мектепке бас сұқтық. Бұл Түркістан қаласындағы Шарап Ниязов атындағы мектеп. Білім ұясы 350 балаға арналған. Қазір 2 ауысымда 700 оқып жүр. Біз бірден іштегі әжетханаға бет алдық. Іште әжетхана болғанымен судың қысымы төмен дейді мектеп басшылығы. Жағымсыз иіс шығып кететін болғандықтан есігін жауып құлыптап қойған.
Оның үстіне әжетқана құбыры орталықтандырылған кәр жүйесіне де қосылмапты. Тегі туалеттердің жаңағы канализация толып кетуіне байланысты, септикке байланысты бүгін таңда істемей тұрғандас. Ал бұл шаһардағы Ғани Мұратбаев атындағы мектеп. Мұнда 626 бала білім алады. Мектеп директорының міндетін атқарушы Жанар Кизбаеваның айтуынша, бұған дейін білім ошағының ішінде әжетқана болмаған. Оқушылар сыртқа барады, ішке әжетқанаға ақша қарастырылған. Биыл осы қаламызда бірнеше мектеп бар бізде. Ішке орналастырып беріледі деп жатыр. Қай уақытта? Осы мамыр айынан бастайды. Қанша қабыл бөлініп отырады? Ол жағын мен енді точно анықты білмедім, бұғалтыр жағы біледі. Ал бұл Саттар Ерубаев атындағы мектеп интернаты. Мұнда 600 бала білім алады, оның 300-ге жуығы жатып оқиды. Осыдан 2 жыл бұрын бұл интернаттың ішінде әжетхана жоқ болатын. Балалар сырттағысына баратын. Іште әжетхана жоқ па? Жоқ. Бәрін далаға келесіңдер осы жаққа сыртқа? Иә. Іште бар ма әжетхана? Жоқ. Бұл 2 жыл бұрынғы түсірілім. Одан бері жағдай өзгерді ме? Ішке кіріп көрейік. Әжетхана іште бар екен, бірақ істей ме, істемей ме көрейік. Су бар ма, су жоқ па екен, соны тексеріп көрейік. Барын ағызып көрейік. Бұл дәретханаларда ішінде су бар екен. Мектептің ішіндегі әжетханаларды қалпына келтірдік. Бұрынғы ескі орны бар тұғын, сол орны қалпына келтіріп, қазір 100% істеп тұр әжетханаларымыздың бәрі. Ал сырттағы әжетхана не істедіңіз? Сырттағы әжетхана қазір пайдаланылмайды, іштегі әжетханаға барады балдардың бәрі. Мектептердегі әжетханалардың қашан толық ішке көшірілетін білмек ниетпен облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасына бардық. Ондағылар өңірдегі мектептердің 80-90%-ның әжетханасы ішке көшірілген. Қалған 59 мектептің мәселесі биыл шешілетінін жеткізді. Олардың барлығына жобалау сметалық құжаттамасы жасалып қойған, дайын тұр. Енді біз қазір алдағы бюджет нақтылау барысында бюджет комиссияға ұсынылатын болады. Сол жерде мәселе бюджет қаралатын болса, биылғы жылға ішкі әжетханалар мәселесі толықтай шешіледі. Ал облыс орталығындағы Ататүрік мектеп гимназиясындағына қауіпсіз мектеп жобасы жүзеге асырылған. Мұндағы 50-ге жуық бейнебақылау камерасы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді дейді мамандар. Білім саласына жауаптылардың айтуынша, бұл жүйені шаһардағы барлық мектепке енгізу жоспарда бар. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Үндістанда коронавирустан 4000-нан аса адам қайтыс болды. Індет бой бермей барады. Кешелі бері 348 мың адам ауруға шалдыққан. Ең қиыны дәрі жетіспейді, вакцина да аз. Ал крематорийлер мәйіттерді өртеп үлгермей жатыр. Оған қолы жетпегендер марқұмдарды өзенге лақтырады. Үндістанда ахуал әлі де күрделі. Ауруханаларда орын жоқ. Уақытша емханалар ашылғанымен науқастардың дені сыртта емделуге мәжбүр. Ал бақилық боп жатқандардың көптігі сонша крематорийлер олардың денесін өртеп үлгермей жатыр. Өз басым күніне 50 мәйітке кремация жасайды. Жұмысқа таңғы 7-де келіп, кешкі 10-ға дейін осында болам. Бірақ оннан кейін де крематорийге келіп жататындар бар. Ал кремацияны қалтасы көтермейтіндер мәйіттерді өзенге тастай бастаған. Тақаудағана Ганг өзенінен осындай жүздеген мәйіт табылды. Осы оқиғаға байланысты ел арасында дүрбелең туды. Себебі жұрт инфекция таралады деп қорқады. Тақауда Ганг өзеніндегі жағдай жайлы естедік. Қазір осы оқиғаға қатысты полиция өкілдері тергеу жүргізіп жатыр. Мәйіттердің нақты саны әзірге белгісіз. Ол алдағы уақытта анықталады. Вакцинасы жоқ, дәрісі жоқ халық енді қайтсын. Шарасыздан өз беттерінше аурудан айығудың амалын іздеп жаңа әдіске жүгінген. Ол сиыр көңімен байланысты. Науқас оны үстіне жақса, иммунитеті көтеріліп, жай күйі жақсарадымыз. Аптасына бір рет осы рәсімді өткізіп тұрам. Соның нәтижесінде көңілім көтеріліп, бойыма күш-қуат құйылғанын сезінем. Қазір ештеңеден қорықпайтын күйге жеттім. Бірақ дәрігерлер қидың құдіретіне күмәнмен қарайды. Мұндай әдістің пайдасынан көрі зияны зор дейді олар. Сыйыр көңінің коронавирусқа қарсы ем ретінде қолдануға болатын, немесе иммунитет көтеретін растайтын бірде бір ғылыми дәлел жоқ. Керісінше қимен байланысты түрлі тәжірибелер инфекциялық ауруларға келуі мүмкін. Азаматтар осыны түсінулері керек.
Қазір елдегі эпидахуалға тек жерілікті билік қана емес, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да алаңдаулы. Себебі коронавирустың үндістандық штамы ковидтің өзге түрлеріне қарағанда әлдеқайда тез тарайды. Сондықтан вакциналау қарқынын үдетуден басқа амал жоқ секілді. Жұлдыз Атагелдиева, Ғани Мұқашұлы, Саят Башимов, Хабар 24. Германияда алдағы демалыс күндерінен бастап екпе салдырғандар мен ковидпен ауырып шыққандар үшін мұражайлар азық-түлік дүкендерінен бөлек сауда орталықтарына кіруге мүмкіндік туады. Сонымен қатар коменданттық сағат кезінде көшеге шығалады. Шетелден оралғанда карантинге оқшаулануының да қажеті жоқ. Бүгінде Германияда 8 миллион тұрғын вакцина алған, халық санының 1/3 бөлігі ғана препараттың бірінші дозасын ектірген екен. Ал Бавария федералды аймағының билігі шектеу тәртібін жеңілдете бастады. Науқастар азайғандықтан көптеген муниципалитетте коменданттық сағат алынды. Сонымен қатар 5 адамға дейін топтасуға рұқсат етілді. Тұрғындар сән салондары мен сауда орындарына бара алады. Ол үшін тесттің теріс нәтижесі жайында анықтаманы көрсетудің қажеті жоқ. Ал мұражайларға бару үшін алдын ала жазылу керек. Енді керемет ауа райы тұрғанда жазғы террасаларда отырып, рахаттанып демаламыз. Бұған өте қуаныштымыз. Бұрынғы тыныс тіршілігімізге қайта оралып, ашық аспан астында жүрек жалғап алатын боламыз. Біз үшін бұл жеңілдіктер ауадай қажет болды. Әрине, бұл қоғамдық тамақтану орындарының иелеріне де тиімді. Мәселен, біраз уақыт тұралап қалған кәсіптері қайта жандана бастайды. Енді 10 күннен кейін Бавария аумағында қонақ үй мен жазғы лагерлер ашылмақ. Тек вирус өршіп тұрған аудан тұрғындары ғана жазғы демалыстарын кемпингтерде өткізе алмайды. Ал Берлиннің өзінде карантиндік талаптар әлі де өз күшінде қалады. Бұған аймақтағы эпидахуал себеп. Билік өкілдері мамырдың 19-ына дейін жағдай оңалса, локдаун жеңілдей бастайтынын айтады. Соңғы уақытта Италияға африкалық мигранттар ағыла бастады. Әсіресе Лампедуза аралында көп. Өткен демалыс күндері мұнда 2000-нан аса босқын келген, қазір аралдағы орталықтарда оларды жатқызатын орын тапшы. Мигранттардың көбейгеніне енді жергілікті тұрғындар қарсы. Өткені келушілер арасынан коронавирус жұқтырғандар шығып жатыр. Әрі-беріден соң олар карантин тәртібінде сақтай бермейді. Лампедуза аралында мигранттар тұрмақ жергілікті тұрғындар үшін жөнді жағдай жасалмаған. Денсаулық сақтау жүйесі сын көтермейді. Жолдардың сапасы нашар, мектеп аз. Ал бізге келіп жатқан босқындардың саны азаяр емес. Әдетте Африка елдерінен шыққан мигранттар алдымен Ливияға жетіп артынан теңіз арқылы Еуропаға бет алады. Көбі Италия жағалауына аялдайды. Жыл басынан бері мұнда 13 мыңдай босқын келген екен. Бұл былтырмен салыстырғанда 3,5 есе көп. Бір айта кетерлігі 500 мигрант жарты жолда суға кетіп көз жұмған. Осы ретте Италия билігі Еуроодақтың өзге елдерінен бұл мәселеге қатысты шұғыл әрекет етуді сұрап отыр. Талғар аудандық сотында Алматы әуежай маңындағы жер телімдерін заңсыз сатып жіберген экс-шенеуніктерге қатысты сот үкімі шықты. Айта кетейік, бұл іс 2019 жылдың 27 желтоқсанында Бек Эйр әуе компаниясының ұшағы апатқа ұшырағаннан кейін басталған болатын. Осылайша қызмет бабын асыра пайдаланып, мемлекет мүлкіне қол сұқты деп айыпталған аудандық жер қатынастары бөлімінің бұрынғы басшылары Тұрысбеков пен Алтынбекұлы 4 және 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Оларға 7 жылға дейін мемлекеттік қызмет атқаруға заңмен тыйым салынған. Ал жерді заңсыз сатуға қатысы бар деп танылған Қалыбеков, Абдуллаев пен Машинбаевтардың 3 жылға бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалды. Риэлтор алданыш тағылған айыпты мойындамаған. Сот оның кәмелі жасқа толмаған балаларының бар екенін ескеріп, 2 жыл 6 айға бас бостандығын шектеу жазасын кесті. Қылмыс 7 жыл бұрын жасалды, ал 2016 жыл амнистия болды. Осыны ескере отырып, айыпталушыларға тағылған жаза мерзімі едәуір қысқартылды. Сонымен бірге олар өз кінәлерін толық мойындап, мемлекетке келтірген шығынды толық өтеді. Отбасында кәмелетке толмаған балалардың бар екені ескерілді.
Шығыс Қазақстанның Зайсан ауданында белгісіз індеттен уақ мал мен әріқара баудай түсіп жатыр. Редакциямызға хабарласқан тұрғындардың айтуынша, бұл жағдай сәуірдің аяғында басталған. Содан бері Шілікті, Жалши, Қарасай ауылдары мен жеке шаруашылықтарда шығын көп. Шілікті ауылындағы шаруа қожалықтарының бірінде 100 бастан астам қозы қырылып болған. Алдымен малдың ауыз және мұрын қуысындағы шырышты қабаттарына жара шығып, кейін аяғын баса алмай қалатын көрінеді. Ақыры шөп жеуден де қалады. Ветеринарлар бірнеше рет келіп сараптама алған, алайда нәтижесі дайын емес. Бұл мәселе бойынша біздің тілшілеріміз салалық басқармаға хабарласты. Ондағы мамандардың айтуынша ешқандай індет жоқ, бар болғаны мал қыстан көтерем шыққан. Сондықтан оның төлі де көпке шыдамайды, мамандардың сөзі осы. Жаңадан өлген міне қоздан және бұзаудан сынамалар алынды. Сол патологиялық материал біздің облыстық зертханаға жеткізіледі. Бүгін ертең соныменен қорытындысы шығады. Әзірге предварительный қорытынды бойынша ешқандай ол жерде қауіпті жұқпалы аурулар жоқ. Алайда және күтімсіздіктен арықтықтан шығындар бар. Малдар өте арық болды. Сол себептен жаңадан көкке малдың аузы көкке тиген бетте организмдегі жаңағы абмин алмасу, зат алмасу процестерінің бұзылуы сол негізінен осыған әкеп соғады. Алматыда ауқымды жасыл саябақ жойылып кетті. Достық даңғылының бойындағы бұл аумақ қазір көп қабатты тұрғын үй салу үшін қоршалған. Құзырлы мекемелер тарапынан құрылысқа рұқсат берілген. Алайда көк түтіннен көз ашпайтын мегаполистің негізгі тынысы саналатын жасыл желектің сұрауы кімде? Тілшіміз тарқатады. Мына суретте акушерлік және гинекология институты жанындағы жасыл аймақ анық көрінеді. Бір кездері бұл жерде қалың ағаш пен субұрқақ болған. Алайда қазір аталған аумаққа қарап, бұрын саябақ болған деуге көз сенбейді. Айналасы қоршалған жерде ағаштардың кесіліп жатқаны туралы қала тұрғындары әлеуметтік желіде жариялады. Они продолжают, не останавливаясь. К концу дня деревьев не будет. Алайда бұл жерде қанша ағаштың оталғаны белгісіз. Қалалық жасыл экономика басқармасының мәліметінше аталған аймақта ағаштарды кесуге ешқандай рұқсат берілмеген. Есесіне компанияның құрылыс жүргізуге рұқсат құжаты бар. Жер телімі қазір жеке меншікке тиесілі. Мемлекеттік қызмет көрсету бойынша біздің басқарма құрылыс жүргізуге рұқсат берген. Бұл жерге биіктігі 12 метрден аспайтын көп пәтерлі тұрғын үй кешені салынады. Қаланы дамыту бас жоспары бойынша үйдің ескіздік жобалары регламентке сәйкес келеді. Сондықтан рұқсат құжаттары берілді. Табиғат жанашыры Тимур Елеусізов қалада құрылыс салуға жоспарланған жер телімдеріне қоғамдық аудит жасалуы тиіс дейді. Сонда ғана құрылыстың қаншалықты заңға сәйкес жүргізіліп жатқаны белгілі болады. Сараптама жасалуы керек. Ағаштарды кесуге сондай-ақ басқа да рұқсат құжаттар рәсімделуі керек. Нақты осы нысан бойынша айтар болсам, қалалық жасыл экономика басқармасы соңғы 6 жылда бұл жердегі ағаштарды кесуге ешқандай рұқсат бермеген. Қаладағы жасыл желектерді күтіп ұстау мен қорғау ережесіне сәйкес жеке тұрғын үй құрылысын жүргізушілерден басқа барлық мақсаттағы жер телімдеріндегі ағаштарды кесу үшін ресми рұқсат болу керек. Ал көп қабатты үй салу жоспарланған аумаққа бұл ереженің күші жүрмейтін сынды. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматы. Ал Қостанайда 8 жыл бұрын сәнін келтіріп, мәрмәрден өрген жағалауда жүру қорқынышты болып барады. Жақтау тастары құлап, төсеніштері шашылып қалған. 2013 жылы Тобыл өзенінің осы жағалауын абаттандыруға 348 миллион теңге бөлінген еді. Бірақ осыншама шығынның игілігі 10 жылға да жетпеді. Өңірдегі тілшіміз Данияр Сұлтанұлын тыңдайық. Мына жақтаудың бір бөлігі суда, ал қалғаны осылай жатыр. Тастар бекітілмеген, сыдырылып қалған, салмағы да зілдей. Мынаның салмағы шамамен 10 келідей болар. Жалпы осы баспалдақпен сіз мына қайықтарды жалға беретін орынға жетесіз. Сондықтан ең қорқыныштысы мына қабырғадағы әрең бос тұрған тастар. Егер қатты жел тұрып, биіктіктен құласа адам басын жарып жіберуі мүмкін. Ал жаз кезінде мұнда ұзын сонар кезек болады.
Абырой болғанда 7 жыл ішінде қайғылы жағдайлар тіркелген жоқ дейді кәсібесі. Қабырғадағы мәрмәр тастар түнгі уақыттарда әсіресе қыс мезгілінде құлаған. Әуел бастан мұнда таза ауамен тыныстауға келетіндер көп жиналатын. Қазір олардың қатары едәуір сиреген. Освещение очень плохое. Қараңғы кезде аяқ алып жүре алмайсың, жарық шамдарынан көзің ауырады. Барынша бәрін үнемдеуге тырысқан. Сапасыз құрылыс материалдарын пайдаланғаны көрініп тұр. Қаланың сәніне айналған шағала жағалауының бүгінгі сыйқы мынау. Тас төсеніштер үгітіліп, плиталар жан жақта жатыр. Құрылысшылар цементті барынша үнемдеуге тырысқанда әсер қалдырады. Жағалау бойымен серуендеу қорқынышты. Себебі қашан және қай жерде тас төсеніштің опырылып түсетінін білмейсің. Как родителям надо быть. Әсіресе балалармен келетін ата-аналар аса сақ болғаны жөн. Қырағылық танытпасаңыз балаңызға қауіп төнеді. Мұнда шұңқыр көп, бала әп-сәтте құлап кетуі мүмкін. Все как бы уже разбито. Жан жақта бәрі қирап жатыр, гүлдер отырғызылмаған. Сәнін келтіріп айналаны абаттандырса болады ғой. Демалыс орнының сәулетін келтіру тиіс тас мүсіндерде көңіл құлазытады. Балықшы қармақсыз отыр, ал дельфиннің сыртқы сылағы үгітіліп, құйрығы түсіп қалған. Оны цементпен желімдеп, кірпішпен тіреп қойыпты. Әкімдік жағалауда қалпына келтіруді оның тазалығымен айналысатын мердігер компанияға жүктемек. Ведется разработка. Нысанға күрделі жөндеу жүргізу үшін жобалық смета құжаттары әзірленіп жатыр. Мемлекеттік сараптамадан кейін жұмыс ауқымы белгіленеді. Соған орай бюджеттен қаржыландыруға өтініш беріледі. Жағалауды қалпына келтіруге жұмсалатын қаржы мөлшері қандай болатын әзірге белгісіз, бірақ қомақты сома шығындауға тура келетіні айдан анық. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24. Қарағандыда 162 қыз келіншек алаяқтардың арбауына түсіп қалған. Аса қымбат косметикалық қызметке жүгінген арулар несие рәсімдеп алдын ала төлем жасаған. Ал сұлулық салонының қожайындары ақшаны жиып алып іс суытқан. Мәселенің мән жайын өңірдегі тілшіміз Ардақ Асылханұлы баяндайды. Бұл қыз келіншектер алаяқтардың құрығына іліккен. Мұндағы косметикалық қызмет түрлері өте қымбат тұрады. Ақшаң жетпесе мамандар бірден несие рәсімдеуді ұсынады. Осылайша қаншама адам алдын ала төлем жасаған. Мұның алаяқтық әрекет екені айтпаса да түсінікті. Соңында сұлулық салонының орнын сипап қалдық. Не алған қызмет жоқ, не ақшамы жоқ. Мы сейчас в данный момент остались без своих денег. Мен қанша ақша салдым, косметикалық қызмет үшін алдын ала төлем жасадым. Әлі құйған ақшамның жартысын да пайдаланған жоқпын. Енді қалған соманы қайтаруды талап етемін. Бұл аталған ғимарат төңірегіндегі алғашқы дау емес. Бұған дейін де мұнда сұлулық салоны жұмыс істеп тұрған. Онда да алаяқтар біраз адамды сан соқтырған болатын. Енді міне атауын өзгертіп, тағы да ашылып отыр. Пришла на бесплатную консультацию. Мен әуелі тегін кеңес алуға келдім. Мұндағы мамандар бұрынғы салонға еш қатысымы жоқ деп сендірді. Сөйтіп түрлі жеңілдіктер туралы құлағыма құйып, ақыры құжатқа қалай қол қойғанымды өзім де білмей қалдым. Қазір салонның есігі жабық, қызмет көрсетушілердің телефоны өшірулі. Алданғандарын енді түсінген жәбірленушілер күнде жиналып ақшаларын талап етіп жүр. Аталған мекеменің алаяқтық ісі бойынша полицияға жәбірленушілерден 162 арыз шағым түсті. Оларға келтірілген шығын көлемі шамамен 25 миллион теңгені құраған. Бүгінгі таңда тергеу бөлімімен аталған мекеменің екі қызметкеріне қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 4-ші тармағына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Тәртіп сақшыларының айтуынша, күдіктілер 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін, немесе кемінде 250 миллион теңге айыппұл төлейді. Ардақ Асылханұлы, Аслан Демеспаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Павлодарда ауаны ластайтын көліктерге тексеріс күшейді. Аймақта кешенді экологиялық шаралар басталды. Егер көрсеткіш экологиялық нормативтерге сәйкес келмесе, жүргізушілер айыппұл төлейді. Тексеру жұмыстары дизельмен жүретін қоғамдық көліктерден басталды. Сала мамандары арнайы құралдың көмегімен сыртқа шығарылатын көлік түтінінің шекті мөлшерін бақылады. Все нормально, вот превышений нету. 0,20, вот смотрите. 8 раз замерили вот. Средний 0,20. Ескі көліктерде мысалға 2000-ші жылғыларда оларда негі орташа көрсеткіші 3-тен асса, онда әрине оларға негі штраф салынады, сол әртүрлі енді қозғалтқыштарын жөндеуге ұсыныс жасаймыз. Сол себепті біз қазіргі таңда барлық қала ішіндегі жүргізушілерді ескертуге тырысамыз. Серік Әмренов тізгіндейтін автобуста шекті мөлшерден асыру анықталған жоқ. Жүргізуші көлігінің ауаны ластамауы үшін қосалқы бөлшектерін тоздырмай, қозғалтқыштың майын 3 ай сайын ауыстырады.
так как машины здесь в парке все новые. Паркіміздегі автобустар жаңа, көлігімнің техникалық жағдайы жақсы деуге болады. Жанар жағармайдың жақсысын ғана пайдаланам. Айыппұл төлегім келмейді. Сондықтан көлігімді күтіп ұстайым. Осы жолы 30-ға жуық шағын автобус тексеріліп, 14 бұзушылық анықталды. Қолданыстағы экологиялық кодекс бойынша шығарылатын газ нормадан асса, 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жүргізушілер сонымен қатар көліктің қосалқы бөлшектерін ауыстыруға міндетті. Алдағы уақытта тексеріс жұмыстары бензинмен жүретін құралдар арасында да жүргізілмек. Последующие дни, буквально завтра. Ертеңнен бастап стационарлы бекеттер орнатылады. Полиция қызметкерлерімен бірлесіп бензин тұтынатын машиналардың ауаны қаншалықты ластайтынын бақылаймыз. Бензин қозғалғыштарын жіті тексереміз. Сала мамандарының айтуынша, автокөліктердің қоршаған ортаға зиян келтіру деңгейі олардың шығарылған мерзіммен моделіне байланысты. Мәселен, бұл маршруттық таксилер 2014 жылы шығарылған, яғни олар үшін түтін шығару коэффициенті 1.5-ті құрайды. Айта кетейік, биылғы жылдың шілдесінен бастап жаңартылған экологиялық кодекс қолданысқа енгізіледі. Құжатқа сәйкес шекті нормадан артық газ шығарған көлік иелеріне 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Өткен жылы пандемия салдарынан тексеріс жұмыстары жүргізілмей келді, міне қайтадан жанданды. Ал 2 жыл бұрын ірі автопарктерді есептемегенде 300-ден аса көлік қаралған, 76 бұзушылық анықталды. Енді жаңа экологиялық кодекске сәйкес тексеру шаралары күшейтіледі. Ақмарал Есімханова, Марат Егіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар. Әзірге айтарымыз осы. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.